Бел бетеге қыратқыр бұсанулы, мұрын жарған сағындым жұсаныңды. Беста саудай деспермес қатал қысын, шеше салды күрмеулі құрсауыңды. Қыстар ұны жағып тұр құлағыма, күміз күлкі жарасар бұлағыма. Көктен жеткен бақыттың нышаныма, ұясапты қарлығаш тымағыма. Көктем келді. Ақын Ербол Бейілхан көктемнің ғажайып шағын осылай жырмен өрген екен. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін жұма, сәуірдің 17-сі. Бүгінгі хабарымызда Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының концертіне барып, қазақтың салт-дәстүрлерінің құндылығы мен ерекшеліктеріне мән беріп, қазақтың ұлы суретші мүсіншісі Еркін Мергеновтың жеке көрмесін тамашалай аласыздар. Таңғы дәмді шайдың басына отырған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Ендеше 17 сәуірдің еншісіндегі мәдени оқиғаларға көз жүгіртсек. 2006 жылы 17 сәуірде Лондондағы Альберт Холда «Балалар әуені» атты қазақ музыкасының мерекесінде телеп композициялар топтамасының дискісі таныстырылды. Оған Лондондың симфониялық оркестрі, атақты скрипкашы Марат Бисенғалиев, Финляндиялық халық хоры Астанадағы «Тілеп қобызшылар квартеті» мен қазақ халық аспаптары оркестрі қатысқаны бәріміздің есімізде. Ал 2007 жылы ақын ғалым Бүркіт Ысқақовтың қазақ және еділ бойы халықтары әдебиеттерінің идеялық творчестволық байланыстары еңбегі жарық көрді. Бұл туынды қаламгердің өмірінің соңғы жылдарында жазған зерттеуі, қорғап үлгермеген докторлық диссертациясы болып табылады. Иә, ақын қазақ мультипликациясының қалыптасып, дамуына өлшеусіз үлес қосты. Бүркіт Ысқақовтың сценарий бойынша жасалған «Қарлығаштың құйрығы неге айыр» анимациялық фильмін бәріміз күні бүгінге дейін қызыға тамашалаймыз, қуаныш. Иә, өте дұрыс. Жалпы бұл ертегі ақын өлең өріп жырмен айшықтап шыққан еді. Гүлмира, жалпы білесіз бе, бүгінгі таңда біздің бүлдіршіндерге дәл осындай туындылар жетіспейді. Иә, дұрыс айтасың. Еліміз Қазақстан Халықтар Ассамблеясының 20 жылдығын ерекше құрметпен атап өтуде. Жалпы біздің тілшілерімізде Ассамблеяның 20 жылдығына арналған Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында өткен концерттен оралған екен. Сөз кезегін әріптестерімізге берейік. Қазақстан Халқы Ассамблеясына биыл 20 жыл. Осыған орай жуырда Алматыдағы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында классикалық және заманауи музыка жалкерлері үшін ансамбль шеруі атты музыкалық кеш болып өтті. Аталмыш шараның жоғарғы деңгейде өтуіне тек бұл оқу орында түрлі мамандық бойынша білім алып жатқан студенттер ғана емес, оқытушылар қауымы да жұмыла кіріскен. Қазақстан Халқы Ассамблеясының 20 жылдық мерейтойына біздің оқу орнында конференциялар, дөңгелек үстелдер, концерттер мен сайыстар сынды түрлі іс-шаралар жиі өткізіліп отырады. Мұндай мәдени іс-шаралардың бәрінің де өзегі еліміздің өзге де ұлт өкілдері мен мәдениетіне байланысты өрбейді. Мерекелік іс-шараға жиналған Дәулеткерей Шығайұлы, Сергей Рахманинов, Арно Бабаджанян, Еркеғали Рахмадиев сынды дарынды композиторлардың туындыларын тыңдап, сырла өнінің сиқырлы әлеміне елтеді. Осына өзгеше кешті ұйымдастырушылар, музыка тілі біреу және ол ұлтқа бөлінбейді. Басты мақсатымыз осы музыка тілі арқылы баршаны бірлік пен ынтымақтастыққа шақыру дейді. Қазақстан Халқы Ассамблеясын консерваториямыздың атынан бірінші болып құттықтап жатқанымызға өте қуаныштымын. Бүгін ең керемет мейрам күндерінің бірі. Концертіміз сәтті аяқталды деген ойдамын. Қазақстан Халқы Ассамблеясы мерейтойларымен құттықтаймын. Болашақта олардың да ұлттық өнерлерінің жан-жақты дамуына тілектеспін. Көп ұлтты қанатының астына біріктірген еліміздің басты рухани құндылықтарының бірі де бірегейі Қазақстан Халқы Ассамблеясы. Әр ұлт өзіндік мәдениетімен ерекшеленетін болса, ол өз тұрғысында тұтастай халықтар арасындағы рухани келісім мәдениетінің негізгі алтын діңгегі десе де болады. Тәуелсіз еліміздегі әрбір ұлт өкілі үшін ел бірлігі мен ынтымағын, береке мен бірлігін сақтау түптеп келгенде олардың татулықтың тірегі бола білетіндіктерінің айғағы екенін паш етсе керек. Қуаныш, осы жас әншілердің өнерде өз мәнерін қалыптастырып, халыққа тез арада оңай танылуы меніңше қиын жұмыс. Дұрыс айтасыз, бірақ та осылай қиын жұмыспен танылып жүрген әншілер де бар. Мысалға солардың қатарында еліміздегі жас әншілердің бірі Айқын Төлепбергенді көреміз.
Дұрыс айтасын, негізінен кезінде суперстар кезет мегажобасымен танылған әншінің өнердегі жолы бәріміздің көз алдымызда қалыптасты ғой. Дұрыс айтасыз. Құрметті көрермен, кезінде суперстар кезет жобасының соңғы айналымына дейін көрерменді әуезді даусымен тәнті еткен әнші Айқын Нұртанұлы Төлепбергенов бүгін біздің студиямызда қонақта. Ендеше ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, Қазақстан. Айқын, негізінен жақында ғана өзіңіздің Қытайдан гастрольдік сапармен оралғаныңызды білеміз. Қалай қарсы алды сізді қандастарымыз? Қандастарымыз өте жақсы қарсы алды. Қандай әсермен оралдыңыз? Тамаша әсермен оралды, негізі өте жаңағы қонақжай, өзінің тілін, әдет-ғұрыптарын сақтап келе жатқан қандастарыма өте риза болдым, себебі ол Қытай елінде 1.5 миллион қазақ тұрады екен. Ол аз емес. Аэропорттан мысалы 3 сағатқа кешігіп келсем де түнгі 3-те бір 30 адам қарсы алып, гүлмен, камерамен сөйтіп қарсы алып, әуежайдан түскен бетте. Иә, түскен бойда. Сөйтіп барған қаланың барлық жерінде шапан жауып, қонақжайлығын көрсетіп, дастарханға шақырып, енді 3 концерт бердім әзірге, Үрімші қаласында, Сүнгей Шәуішек және Күнес қалаларында 3 концерт бердім. Енді бұйырса маусым айларында тағы да барып 5 қалада концерт беретін жоспар құрып отырмыз. Сөйтіп Қытай еліндегі қандастарыма өте риза болдым. Концертке келуі де өте жақсы өтті. Анышылап болып 3 концерт өткіздім. Жасы да, үлкені де, кішкентай да, жастар да, енді бәрі келді. Құдайға шүкір концертке келіп. Сол осы Қазақстан әншілерін, әндерін жақсы таниды екен, біледі екен, тыңдайды екен. Ерекше әсермен оралған сияқтысыз, концерт толыққанды көңіліңізден шыққаны көрініп тұр. Дегенмен қандай тың дүниелерді апардыңыз бұл концертте? Көбіне енді өздерімнің әндерім ғой, халық әндерімді қостым әрине, гитарамен де ән шырқадым. Жанды дауыста. Басқа да енді концерт бағдарламалы көбіне Қытайда елінде жанды дауыста ғана айтуға болады. Мысалы, ол жерде фонограмма деген нәрсе жоқ. Фонограммамен бір ән айтсаң, 5000 доллар штраф салады екен. Немесе фонограммамен ән айта бастаған кезде свет өшіпсе деген. Ол жерде кішкене заңдар қатал екен. Содан кейін айтылатын әндердің бәрінің мәтінін бересің, аудармасын бересің, несін бересің, списігін бересің, бүкіл әндердің. Концерт беріп жатқанда бір тексеруші органнан адамдар келіп отырып қарап отырады, тыңдап отырады, не деп атырсың, не айтып айтсың. Бірақ енді оның бәрі, ол сондай тексерудің өзінің бәрін сол кішкене көңіл күйді түсіргенімен концерт барысында халықтың алдына шыққанда халықтың ықыласын бөлгеннен кейін оның бәрін ұмытасың. Әндеріңізді сахнаға шығып жанды дауыста орындадыңыз ғой, сол кезде халық сіздің әндеріңізді жатқа біле ме екен, сізбен қосылып орындап отырғандар болды ма? Айтып отырғанда 7-8 жыл бұрын шыққан әндерімнің өзін халық жақсы қабылдап біліп отырды, сондықтан қосылып отырды. Көбіне енді қосылғанын жалғыз сен, пах-пах, содан кейін алтыным деген гитарамен айтқан әнге қосылды, асылым деген әнге қосылды, содан кейін жалаңай қыз деген соңғы шыққан әнді де сол біледі екен олар. Демек ол жақтың жастары қазір Қазақстанда болып отқан кез келген әндерді тыңдап, қандай жаңалық болып отқанын бәрін біліп отырады. Себебі интернет желісі өте қатты дамыған. Бұл жақтағы жаңа интернет желілер, Инстаграм, Фейсбук сияқты заттар ол жақта жоқ, бірақ ол жақта қазақтардың өздерінің сайты бар, Шалқар деген сайты бар. Сол Шалқар деген сайттан бәрін біліп отырады, қандай жаңалық болып отыр Қазақстанда, не болып отыр деген сияқты. Қандай керемет. Тамаша. Жалпы жаңа айтып отырсыз, өзге жаңағы сол Қытай мемлекетінің адамдары, өкілдері отырып концертті бағалап, қадағалап отырып дейсіз. Жалпы мына қандастарымыздан өзге сол Қытай ұлтының өкілдері сіздің концерттеріңізге келді ме? Енді бір 3-4 адам болды, себебі билет концерт ұйымдастырған адамдар айтты, осы қытайлар да отыр концертте де. Бір себебі ол Қытайдың бір әншісі бар, өте әйгілі бір әншісі бар, Шанхайдан шыққан, бүкіл Қытай білетін, осы келіп бір стадион концерт беріп кететін әншісі бар, Ван Лин Хун деген. Ол да бір 10 жылдан асты сахнада жүргеніне, оның әндерін бәрі біледі екен. Сол Қытайдың әншісіне ұқсайды деп қазақтың Ван Лин Ху деп сөйтіп келді бір 3-4 Қытай. Концерт аяқталғаннан кейін бір қызық болды. Біз концерт біте сап, енді қазақтар шақырды, басқа бір ресторанға шақырды, барып тамақ ішіп, сөйтіп жаңа концерттен кейін жаңағы немен бөлісіп, достармен әңгімелесіп, сол жердегі шақырған балармен сөйтіп бір түнгі бірде ма екіде ма гостиницаға келдік. Ол гостиница жаңағы тек қана қытайлар ғана жүретін гостиница, мысалы қазақтар
уйгурлар жатын гостиницага апармады, себеби ол жерге апарсаң жагы кичкене мазаңды алады деди да. Тек кана кытайлар туратын гостиницага бардык. Сонун өзүндө да сол концерттен кийин бир адамдар билип коюп кай гостиница экенимди жагы ресепшн конагы келгенде ана кілт берип аткан кыз айтат экен, осы Айхун төлөп берген деген ким дейт. Кимдер жигиттер не болот десе, билмейм, бир 30-40 адам отуруп мына жерде 2 саат күтүп дейди, сүрүп кетсеңиз деп. Сөйтсе концерттен кийин адамдар келип кадимдер 2-3 саат отуруп күтүп сүйтүп акыры келмейтинде кайтып кеткен экен. Өнөрүңүзгө табынуучулар сүйтүп өкүнүчкө карай сүрөткө түшө алган жоксуз. Сүрөткө түшө алмады, бирок энди көп адаммен сүрөткө түштүм негизи. Себеби көп адамдар кабарлашып, сиз кай жердесиз, биз келип сүрөткө түшүп кетейикчи деп. Энди сонау жерден келип отуз деген арене деп жагы уюмдаштыруучуларга айтасың, ошол жерде отурмун деп. Көп адам келип гүлдөрүн берип сүрөткө түшүп ризашылыгын билдирип сүйтип кетип калып отурат. Шавши каласындагы концертти энди мен негизи концерттен кийин көбүнө концертке келген адамдар менен сүрөткө түшөм. Ондой не жок, эч бир шектөө жок. Жай гримеркада отуруп алып, бир бирден киргизип 2-3 адамды сүрөткө түшүп сүйтип отурам. Себеби көп адам тек кана сенин концертиң эмес, сүрөткө түшүп кетүүгө келет. Өзүңдө жеке таанысып энди өмүрдө да булай көрүпсүң. Себеби интернет желилери катты дамыган, айтор бардым, сүрөткө түштүм деген жасоо керек, лактыруу керек. Сүйтип көп адам турду, бирок ан жерде энди ошол жердеги сакчылар кичине ол жагына каталдау, себеби адамдар көп нетсе шу чыгат, керек эмес деп сүйтип түшүртпөй коет. Биз энди бизди сүйтип арткы эстине чыгып машина менен жагы кайтып бараткан жерде бир 30 км артымыздан жүрүп 5-6 машина токтотуп сүйтип чыгып бир 5-6 эмес, бир видео бар инстаграмда, бир 7-8 машина токтотуп бир онун ичинен бир 20-30 адам чыгып алар менен бир жарты саат сүрөткө. Менимче сиздин ол табынуучуларыңыз сиздин негизги мамандыгыңыз баспагер инженер экенин билмейтин чыгар. Әнчилікке жалпы калай келип жүрсүз? Негизи энди Казак улуттук техникалык университетине түштүм, Сатпаев атындагы. Сол жерде баспагер мамандыгын боюнча окуу бүтүрдүм. Бирок сол университетте окуп жүргөндө биринчи курстан баштап сол жердеги болуп жаткан актовый залда болуп аткан иш чараларга, неше түрлүү конкурстарга катышып, ән конкурстарына катышып, КВН, би баарына барып сүйтүп сондай бир активист студент болдум. Бирок сабакты жакшы окудум, сабак себеби сабакта да баары 5 болотун көбүнө. Жагы мектепке келгенде олимпиадага катышып сондай бир окуу озаттардын бири болуп жүрдүм, бирок энди өнөр жагы кичине тартып кетти. 2 диплом бар, Туран университетин бүтүргөм, тагы да менеджмент жагы неси боюнча окуу боюнча сүйтип ал 2 дипломду үйгө коюп азыр энди әнчилик жолду баштагандан кийин әнчиликте да энди вокал менен да айналыштым, актер чеберлиги менен да айналыштым, жагы башка да жагы сөз дамытатын жагы сахна тилин сыяктуу сондай неше түрлүү сабактарга барып сүйтип акыры әнчилик жолду осу өзүмдүн жүрөгүм каалаган сол жолду өзүм тандадым, сүйтип әнчимин. Азыр әнчи болуп жүрмүн. Айкын, сонымен катар өзүңдүн осы бир нече теле жобаларда жүргүзүүчү болуп да кызмет аткарганыңды билебиз, э? Жалпы кыйын бекен теле жүргүзүүчү болгон? Теле жүргүзүүчүнүн арене кыйындыгы да бар, себеби көбүнө энди биз сценарий менен жумуш иштейтин адамбыз, сценарий менен жумушту үйрөнүп калганбыз. Бирок бир хабар арнасында бир кеч калмаңыз деген бағдарламадан бастадым. Ол жерде бас жагы сценарий менен басталат да, ары карай жагы әңгіме сол неге байланысты, бағдарламаға байланысты өрбейтін болды да. Сол жағы кішкене басында қиындау болды маған, бірақ ақырындап үйреніп кеттім. Себебі телевизияда күніге шығып жүрміз, 10 жыл бойы сахнада жүргенмен қатар телевизияда да жүрміз. Сондықтан қазір кішкене жеңілдеу, бірақ қазір енді ешқандай бағдарлама жүргізіп жатқан жоқпын. Саз әлемін жүргіздіңіз? Иә, Саз әлемін жүргіздім. Кеш қалмаңызды, кеш жарықты жүргіздік. Басқа да бір бағдарламалар жүргізіп жаттым, қазір есімде жоқ. Бірақ сонымен үлкен концерттерді жүргіздік. Жағы не үлкен жағы стадионда болсын, қала күніне байланысты площадьта болсын. Ол да бір тәжірибе береді, себебі жүргізушілік жүргізген сайын мысалы сахнаға шыққанда да өзің кішкене еркін сезіне бастайсың. Себебі басында бір ұяң, бір осыны айтсам болмайды, мынау болмайды деген жоқ. Бүкіл нелерін бәрін, шектеулерін бәрін алып тастап сахнаға еркін шығуды үйрендім. Сахнаға бейімделіп кетесің. Иә, тура солай, жаңағы жүргізушілікте де тура солай. Енді қазір әзірге бір ұсыныстар болды, бірақ енді ол үшін кішкене Астана қаласына көшу керек болды, бірақ қазір енді
оған кішкене уақытта жетпей жүр, себебі жүргізушілікке кішкене көп уақыт, дайындалу керек, кеп отыру керек, съемка дегендей. Қазір гастроль бар, концерт бар, сондай шығармашылықпен көбірек айналысып отырмын. Себебі жүргізушілікке қатты кетіп қалсаң, ертең ана жерде бір жерде кетіп бара жатсаң, ой, мынау айқын ғой, ана жүргізетін деп айтады. Ал маған керегі, мынау айқын ғой, ана ән айтатын деген сияқты. Сондықтан кішкене әншілікке кішкене көбірек мән беріп отырмын. Мына әнді айтатын осы жігіт қой, айқын қой деп айтатын көрермен керек дедіңіз ғой, тыңдарман керек дедіңіз. Ал сізді Айқын Төлепбергенов ретінде халыққа танытқан қандай әніңіз? Көп адам енді пақ-пақ дейді мені. Қазір кезде енді алтыным деп атады, асылым деп атады. Енді бірақ мен көбіне әндерімді бақылап отыратын адамдар бәрі жалаң аяқ қызды айтатын жігіт деп. Енді соңғы әндерді көп айтады. Енді бірақ енді 50% десе де пақ-пақ 50%. Енді көрген жерінде үлкен кіші бар, кішісі бар, пақ-пақ дейді бәрі. Тамаша. Жалпы Айқын, өзің жеке әнші, азамат ретінде пікірің, өнер жолында танымалдылыққа жету үшін адамға не керек, яғни өнер адамы не істеу керек сол әнші? Өнер жолында танымалдылыққа жету үшін біріншіден танымалдылық деген нәрсені ойламау керек. Біріншіден өнер жолында бір өзіңнің әнін табу керек. Өзің бір осы әнді орындағанда бағыт. Өзіңе ұнайтын бір ән табу, я бағыт табу керек. Өз нені шығармашылықтығына ойлау керек те, шығармашылық. Осы шығармашылығыммен халыққа қалай бөлсем екен, осы қалай жетсе екен құлаққа, қалай естілсе екен, ертең радиода кетіп бара жатқанда мысалы осы әнді қалай шырқалса екен деген сияқты. Соны нәрсені көбірек ойлау керек те. Әнді жазғанда әнді ойлау керек. Бұл ән сапалы болу керек. Бұл ән сапалы болу үшін не істеу керек? Қандай аранжировка жасау керек? Не істеу, қандай подача қандай болу керек ән айтқанда? Сахнада тұрғанда қалай айту керек деген сияқты. Сондай заттарды көп ойлау керек те. Ал сол сондай заттарды істей беріп, жасай берсең, танымалдылық және де басқа да нелер ол өзі кейін келетін нәрсе. Бүгін студиямызға келіп, осындай әсерлі сұхбат бергеніңіз үшін, өзіңіздің шығармашылықтағы жаңалықтарыңызбен бөліскеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Ал құрметті көрермен, біз хабарымызды бүгінгі қонағымыз жас әнші Айқын Төлепбергеннің бейнебаянымен жалғастырамыз. Әр атқан таңым әкеледі шаттықты, үлінген көзің тәтті, сөзім келер бұл сәтті мәңгі. Әр атқан таңым қалай айтарым білмей, тек сүйемін бетіңнен, алғысым көп өзіңе сәні. Көрдім жұлдыз ағып барады, yeah.
Спасибо за новые крылья. Жалпы мен ойлайм, қазақты өзге ұлттардан ерекшелендіретін бірден бір қасиеті ол әдет-ғұрып мен салт-дәстүрі. Сіз қалай ойлайсыз? Дұрыс айтасың, келсем, біздің әдет-ғұрып, салт-дәстүріміз алдымен отбасындағы, одан кейін басқа адамдар арасындағы қарым-қатынасты қамтамасыз етеді. Оның бәрі тәжірибемен ұштасып, ел зердесіндегі рухани байлықтың негізін құрайды. Дұрыс айтасыз, жалпы мынау қазірде мынау тәрбиенің бәрі дәстүрдің бәрі отбасынан басталса, нұр үстіне нұр болатын еді. Қазақ айтады ғой, ел болам десең, бесігіңді үзе деп. Бәрекелді. Сондықтан ұлт болып мәңгі жасауымыз үшін өзіміздің әдет ғұрып, салт дәстүрімізді көзіміздің қарашығындай қорғап, сақтап қалуға тиіспіз. Қазақ халқы үшін оның мәні зор. Құрметті көрермен, сөз кезегін әріптестерімізге береміз. Алматыдағы құш бұйымдар галереясынан авторлық туындылардың мол үлгісін тамашалауға болады. Өнер ордасы көктемгі маусымын тағы бір әсерлі көрмемен қарсы алды. Ел арасында есімдері ерек, ерлі зайыпты Решат пен Ирина Қожахметовтер көрермендерімен қайта жолықты. Өмірде тағдырлары тоғысып, өнерде де берік байланысқан қос шебердің шығармаларынан өзара үндестік байқалады. Көрмеге құш ұсталарының соңғы уақыттарда жасаған еңбектері топтастырылған. Түрлі стилде дайындалған архитектуралық пішіндерден жиі ұшырасатын адам мен аң-құс бейнесін ғана емес, сонымен қатар тұрмыстық заттардың мүсінін көруге болады. Решат Қожахметов қыш өнерінің әдіс-тәсілдерін жетік меңгере отырып, шынайы образдарды жарыққа шығарған. Бүгінде жұмыстарын республикалық деңгейде ғана емес, әлемдік көрмелерде таныстырып жүрген шебер 40-қа жуық жаңа бұйымдарды көптің назарына ұсынды. Есть работы, которые были сделаны, в принципе, несколько лет назад. Осыдан бірнеше жыл бұрын жасалынған жұмыстар бар, дегенмен топтаманың басым бөлігін соңғы 2-3 ай көлемінде дайындалған еңбектер құрайды. Тек бір тақырып аясында жұмыс істеу мені жалықтырып жібереді. Кейде көңіл-күйге байланысты бірін тастап екіншісіне кетем. Бұл дегенім, мен түрлі стилде, түрлі техникада еңбектенуге тырысамын. Мысалы, мен 3 ай Жапонияда жұмыс істедім. Мұның әсері менің жасайтын дүниелеріммен тимей қоймады. Соның бір дәлелі мына кимоно. Міне осылайша түрлі идеялар туындайды. Қалғаны жұмыс барысында реттеледі. Жалпы жұмыстың қиындығы оның көлеміне тікелей байланысты. Не знаю, ну все что угодно может повлиять. Шебер шығармаларына әсемдік істеп толықтырып тұратын жары Иринаның туындылары да архитектуралық үлгіге жақын. Автор көрерменге көне қуыршақтар сериясынан бірнеше жұмыстарын ұсыныпты. Әр қуыршақтың өзіне тән түр сипаты мен өзіндік тарихы бар. Суретші өз ісін терең зерделеп, кез келген мүсінді бар мүмкіндігін сала жеткізуге тырысқан. Ирина қолға икемді, нәзік бұйымдарды жасағанды ұнатады. Оның еңбектері біздің көз алдымызға бұрынғының ханымдарын, сол замандағы түрлі сән стильдерін елестетеді. Әйтсе де оның кез келген жұмысы үлбіреп, үзілгелі тұрады. Бұл әрине авторғадан ерекшелік, жан дүниесінің қалауы. Қалай десек те, қос суретшінің жасаған дүниелері бізге өнердің үлкен әлемінен көрініс береді. Который когда-то культивировался, ну скажем, в 18 веке, в эпоху рококо. Көрменің ерекшелігі де сол, әр суретші өзіндік қиял өрісін қолынан шыққан дүниелер арқылы көрсете білген. Бұл көріністе ерлі зайыптылардың ой арманы бір арнада тоғысқандай. Қыш бұйымдарының ықшамды әрі тартымды кескіні Решат Қожахметовтің өзіндік қолтаңбасын айқындаса, Ирина Қожахметова да өз кезегінде балалық шақтан шабыт алған шеберлігін көрсеткендей. Гүлмира, білесіз бе, Алматының Әбілхан Қасейіф атындағы өнер мұражайында мына дүниеде болып жатқан құбылысқа өнерімен үн қатқан әлемге әйгілі мүсінші Еркін Мергеновтің жеке көрмесі болып жатыр екен.
Я ой өрт еркіндігі, мүсін пластикасын сомдаудағы мінсіздік. Қоғамдағы болып жатқан оқиғаларға өзінің пікірін білдіріп, үн қату Еркін Мергеновке тән. Сондықтан болар шынайылықты, өмір мен уақыт тынысын сезіндірген шымырлықты оның мүсіндерінен көруге болады. Байқасақ, мүсінші өзінің жұмыстарында қола мен алюминийді жиі пайдаланды екен. Суретшінің өзі де алюминийден түйін түюге болатын жұмыс барысында түсіндім дейді. Оның туындыларындағы мазмұн құдіретін шығармашылығының қайталанбас пластикасын түсіну үшін мүсіншінің туындыларын өз көзімен ғана көру керек қуаныш. Ендеше сөз кезегі көрмеден оралған әріптестерімізде. Еркін Мергенов кезінде кеңестік идеологияның шеңберіне сыймаған, өмірлік ұстанымдармен азаматтық көзқарасын, ойын өзінің туындыларымен ашық айталған шебер мүсінші. Ол шығармашылыққа 20-шы ғасырдың 60-шы жылдары ұлттық бейнелеу өнерінің пластикалық жаңа бағытын айқындап, бейнелеу мәнерін қалыптастырған Салихиддин Айтбаев, Мақым Қисамединов сынды талантты шоғырдың белді өкілі. Суретшіні кеңестер одағы кезеңінде бір ғана туындысымен социалистік реализмнің тар шеңберін бұзып шыққан азат ойдың иесі, мүсін өнерінің хас шебері десе қателеспеспіз. Он показал работу круг. Суретші ол кезде шеңбер деп аталатын туындысын көрмеге ұсынады. Онда түрмедегі адамдардың шеңбер сияқты тар жерде серуенге шыққаны бейнеленген. Әрине, социалистік реализмнің дәуірлеп, гүлденіп тұрған кезеңінде мұндай туындыны ешкімді күтпеген. Бірақ көркемдік кеңесте әбден талқыланған туынды арнайы шешіммен асқан шеберлікпен орындалған үшін. Және концлагер ешқашан ұмытылмайтын соғыс қасіреті әлі де санадан өше қоймағандықтан көрмеде қалдырылған болатын. Ресейлік сыншы Әлім Сәбитов, Еркін Мергенов екі мәдениеттің суретшісі. Оның көптеген жұмыстарынан 20-шы ғасырда орын алған европалық пластиканы зерделегенін көреміз. Бірақ негізгі тақырыптарда өзектілік, көкейкестілік басым. Дала мәдениеті шығыс өркениеті бөлекше көрініс табады. Ол кеңестік бейнелеу өнерінің бағаланбай қалған классигі және жаңа Қазақстанның ашылмай қалған алғашқы мүсіншісі деп баға берген еді. Мысалы, оның кездесу атты туындысынан көшпелі өмір мен урбанизацияланған батыстың екі мәдениеттің кездесуін көргендей боламыз. Міне осындай қарым-қатынастар мен ізденістердің дамыған кезеңінде Қазақстанда жаңа евразиялық өнердің бағыты дүниеге келді. Біз кімбіз? Бұрынғы ұлттық мәдениеттің дәстүрінде қалуымыз керек пе? Әлде бүгінгі уақыттың тынысы мен жаһандану кезеңінде жұтылып, батыстық өлшемге көшуіміз керек пе? Міне осы бір өзекті мәселелер суретшілерді әлі де мазалап келеді. Ойлау жүйесінің кеңдігі мен тереңдігі, ұлттық рухты қабылдаудағы өзгешелігі, заман ағысын өткір сезіне алуы Еркін Мергеновтың шығармашылығын әлемдік өнер құбылыстарының шыңына көтерген. Суретші бүгінгі техникалық дамыған заманда адам ғарышқа көтерілсе де, күндегі күйбең тірлігінен, қарабайырлықтан биіктеп кете алмағанын, материалды әлемге әбден шырмалғанын өзінің 21-ші ғасыр және заман ақыр атты шығармаларында ашық мәлімдейді. Суретші урбанизацияланған технологиялық қоғам түптеп келгенде адамды өзінің табиғи болмысынан ажыратып, жүрексіз, автоматтандырылған сезімсіз құрылғыға айналдырып жіберуі мүмкін екендігін ескертеді. Жүрексіз, жанды сезімнен айырылған адам өзін табиғатпен үйлесетін, оның ажырамас бір бөлшегі ретінде сезіне алмайтындығын ашына суреттейді. Бұл бүгін бәрімізді де алаңдатады. Оның жұмыстарынан кеңістікті шырқы еріп, бар мазмұн байлығымен мен мұндалаған ерекшеліктерді көреміз. Бірақ суреткердің өз сөзімен айтсақ, кез келген мүсінге пластика тілі ортақ болғанымен, метафоралық ойсана, әр туындыны жасардағы ішкі толқу, торығу, сүйсіну сезімі, сол арқылы меңзейтін ой суреткердің тек өзіне тән құбылыс. Ол кез келген туындысы арқылы адамзатқа қауіп төндіретін жаһандық құбылыстарға назар аударуға шақырады.
өмірдің бұл тартпас ақиқатын ғана мойындайтын мүсін өнерінің хас шебері Еркін Мергеновтың туындылары Лондонның гүлзар бағында орналасқан әлемнің мүсін өнерінің алыптарының шығармаларымен қатар тұр. Міне сәуірдің тағы да бір ғажайып таң атты. Бүгінгі басталған жаңа жұмыс күні баршаңызға сәттілік әкелсін. Біздің бүгінгі жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.